Былтыр Илья Ильин ауыр атлетикадан 4 түркін әлем чемпионы атанып, жеңімпаз құрметіне әнұран айтылып жатқанда ортаға телефонмен жүгіріп шыққан мәдениет және спорт министрі Арыстанбек Мұхамедиұлы елдің сынына ілінген қылығына бүгін ғана түсіндірме берді. Сол сәтте телефонына келген қоңыраудан қатты толқыған екен. Сондай-ақ министр Қазақ хандығының 550 жылдығына арналған телехикаяның түсірілу барысына қатысты тың ақпараттармен де бөлісті. Журналистерге көптен көрінбей кеткен министр бүгін мәжіліске мүлдем басқа мәселе бойынша келген болатын. Лотерея қызметі туралы жаңа заңды таныстырған Арыстанбек Мұхамедиұлы барлық лотерея ұйымдастырушыларды үш операторға бағынышты қыламыз деді. Қадағалауға арналған бұл бастаманы депутаттар қолдамақ түгілі тағы бір монополияның пайда болуы мүмкін деп қарсылық танытты. Қазір лотереяңызды аз алады. Көбісі букмекерлік конторға кіріп кетті. Сол жерде ақшаның барлығы жатыр. Ауаны біз бәлді де соны заңды түрде реттеген жоқпыз. Осы мәселе қашан реттеледі? Халайда негізгі сынақ жиын біткен соң басталды. Көптен бері Арыстанбек Мұхамедиұлы мен сұхбаттасудың ретін таппай жүрген тілшілер қордаланған сұрақтарын жаудырды. Бізде ауыр атлетикадан өткен әлем чемпионатындағы әнұран айтылып жатқанда Илья Ильинге телефонды алып жүгіргенін қоғам қатты сынағанын айттық. Сіз сол әнұран айтып Мен айтайын сіздерге, ол Ильяның осында чемпион болғаны бәрімізге өте қуаныш. Енді сондай жағдайда бір толқу да болады. Мен әрине мақтанышпен айтар едім. Әр елбасы өз азаматына осында үлкен құрмет білдіріп жатпайды. Сондай-ақ көптің көңілін күптеткен тағы бір мәселе Қазақ хандығының 550 жылдығына орай түсірілетін телехикая жайлы болатын. Жыл басынан түсірілім басталуы тиіс тарихи туындының әлі күнге неше серия болатыны нақтыланбаған. Бірінші 20 серия болғанда біздің ойымыз болған Қазақ хандығынан бастап, содан кейін бір ары қарай мысалы түрік қағанатында да болған жағдайларда, сонымен бірге қазіргі уақытқа шейін өтіп жатқан өзгерістерді соларды қамту. Қазіргі уақытта 10-12 серияның ортасына біз нақты Керей Жәнібектен бастап ең артқа Кенесарға шейін сол уақытты ғана алып жатырмыз. Ал телесе сериалды бастан аяқ қазақстандық мамандар түсірмек. Сценарийді Смағұл Елубай мен Тимур Жақсылықов жазып жатыр екен. Режиссер ретінде елбасы туралы фильм түсірген Рүстем Әбдірашев пен Ахан Сатаевтың ұсыныстары қаралуда дейді. Сонымен қатар бүгін сенат депутаттары Түркістан қаласынан Қазақ хандығының мұражайын ашуды ұсынды. Өйткені қазақ елінің астанасы болған шаһарда мемлекет үшін маңызды мәселелер шешілген. Оның үстіне 21 хан мен игі жақсылар жерленген киелі жер. Жалпы Қазақ хандығы құрылуының 550 жылдығын атап өтуге орай 100-ге жуық шара жоспарланып отыр. Бақтын Әлібай, Нұркен Тоқбурдин, Информбюро, Астана.